Мухаммед Сабыр жеңіске жетті. Енді шаршалаңға бір назарымызды аударып қойық. Аға, әңгімеде айтамыз, шаршалаңды да ұмытпайық. Бұл жерде Дулат Бекбауов пен Абзал Серіков арасындағы жекпе-жек 67 келі салмақ, жаңа көшбасшы анықталып жатқан салмақ деп айтсақ болатын шығар. Өйткені 67-де Абылайхан Жүсіпов әлем чемпионатында жұдырықтасты, бірақ ол қазір кәсіпқой бокста бағын сынауда. Енді Дулатты да мықты деп айтуға болады, Абзал да осал боксшы емес. Жекпе-жек басталды. Ал енді бұл екі боксшы да өзіміздің мынау Қазақстанның төл шәкірттері ғой, басқа жақтан келген емес. Кейбір спортта басқа жақтан келеді, одан кейін өз жерде шыңдалады, осы жердің намысын қорғайды дегендей. Ал енді біздің боксшыларымыздың бәрі, спортшыларымыз өзіміздіңкі. Біреуі Жамбыл облысы болса, біреуі Шымкент қаласынан. Сол себепті бұл жерде Бекбауов енді 27 жаста болу керек. Иә, иә. Былай біраздан бері топ жарамай жүрген еді. Осы былтыр Батыс Қазақстанда өткен, Орал қаласында өткен ел чемпионатында ел чемпионы болып, бірінші нөмірлі боксшы болып қазір жүр ұлттық құрамада. Енді Дулаттың бапкері Нұрлан Ағырбеков екенін білеміз, оң жақта Жақсыбай ағамызды да көріп отырмыз. Ал енді Абзал Серікті айтатын болсақ, бұл жас, бұлай айтқанда келешегіне зор үміт күтетін жас боксшыларымыздың бірі. 19 жаста, жастар арасында Азия чемпионы болған. Сол себепті былтыр 63 килограммда ел чемпионатында күміс медальға ие болған. Биыл енді мынау бойына қарай, салмағына қарай өсіп отыр ғой, жас қой. Сол себепті 67 килограммға ауысты. Ол, өзім ойлаймын, дұрыс. Келешегі бар боксшыларды салмақ көп қуғызбай, қазірден бастап салмақтан салмаққа ауыстырған дұрыс. Өзі бір орнығып, нақты үлкен нәтиже көрсететін, керек болса әлі 71-ге де кетеді деген мен ойдамын. Мынау дене бітіміне қарай. Қазір бұлайша өте сезімтал. Бұлай айтқанда қазіргі таңда бұған не үйретсең соны бұлай сорып тез қабылдайтын боксшының бірі. Бірінші раундтың соңғы минуты, жаңа Абзал Серіктің бір дәл соққысы қарсыласқа дөп тиді. Өзіңіз айтпақшы, ара қашықтықты ара қашықтықты өте сезімтал. Одан кейін мынау соққыларын нақ тұратын боксшының бірі. Ол енді бұл үйреткеннен бөлек, бұл табиғи кейбір адамдарға бұл беріледі. Сол себепті бұның өзін сезімталдығы, дәл соққыны тигізетіні, осы жағынан бұның бұлай айтқанда келешегіне зор үміт күттіретін деп мен сол үшін айтып отырмын. Әрбір спортшының өзінің таланты бар ғой. Біреу жақсы қимылдайды, біреудің қорғанысы жақсы, біреудің нақ соққысы бар. Сол сияқты әркімнің өзінің тактикасы бар. Ал енді бұл жерде әрине Бекбауов былай айтқанда тәжірибелі, жасы да үлкендеу. Сол себепті жекпе-жек бірінші раундта қызыл бұрышқа төрешілер беріп жатыр. Бұл жерге енді талас болады деп ойламаймын. Енді екінші, үшінші раундта нағыз кімнің мықты екенін сол раундтар көрсетеді деймін. Бірінші раунд енді былай барлау раунд. Барлау деп айтады. Бір бірін қарап, көріп, ал одан кейін екінші раундта шешініп кіріседі ғой. Сен тұр, мен атайын болады. Қазір енді қызықтыңда көкесін көруге тырысамыз. Енді арасында сұрақтарды қоя отырайық. Енді Сәкен Бибосынов осы Елорда Кап турнирінде топ жарды, сол туралы да бір әңгіме айта өтсеңіз. Енді әлем чемпионатынан кейін әрине біраз демалыс болды, отбасын құрды, одан кейін жаттығуларға кірісіп, одан кейін мынау ұлттық құраманың барлық оқу жаттығу жиынынан қалып жүрген жоқ. Ол өте тәртіпті, сол себептен қылтың сылтың деген жоқ, қатарда тұр. Одан кейін осы жарысқа да жақсы тыңғылықты дайындалды.
Енді әрине мынау жарыстың деңгейі бізге орташа деп айта аламын. Неге десек енді әлем чемпионы олимпиада ойындарының қола жүлдегері бола тұра әлемнің не деген мықты боксшылармен кездесіп жүр ғой, сол себептен бұл жерде мысалы кубалық боксшы өте былай келешегі бар боксшылардың бірі, мен енді ойлаймын. Ол елдегі бірінші нөмір Вейтия деген әлем чемпионы, екі рет олимпиаданың қола жүлдегері, ол енді кәсіпқойға ауысуы мүмкін. Сол себептен бүгінгі Сәкемен жұдырықтасқан боксшылар келешекте сол Кубаның бірінші нөмірлі болуы мүмкін. Қазір таңда екінші нөмірлі екен. Ал енді осындай турнирлер керек. Биыл Азия чемпионаты бар. Соның алдында бір тексеріліп алғанымыз былайша жақсы болды. Енді бұдан кейін біраз демалыс болатынын да білеміз боксшыларға. Одан кейін Маңғыстау, ол жаққа барасыздар ғой. Енді уақыт көрсетеді. Негізі тәжірибесі мықты боксшыларды әр жарысқа сала берудің қажеті жоқ. Ал мынау жастарға тәжірибе жинау үшін оларға керек. Қазір екінші раундтың да бел ортасынан астық, және Абзал бірінші раундты уысынан шығарғаннан кейін қазір бірінші номермен жұдырықтасуда. Тағы боксер қауымның бір қызықтыратын сауалы. Біз білеміз енді Сәкен Бибосынов әлем чемпионы, олимпиаданың қола жүлдесі атанды. Осы оңтүстік жақтан тағы бір талант Махмуд Сабырхан бар. 54 келіде бағана өзіңізде өнерін көрдіңіз ғой. Топ жарды. Бірақ осы жерде бір олимпиадада да салмақ қысқарып кетуде қалай болады екен, мүмкіндігінше жауап берсеңіз. Салмақ былайша, Махмуд Сабырхан да мынау келешегінен зор үміт күтіретін боксшылардың бірі. Әлем чемпионатында күміс медальге ие болды. Ал енді 54 килограмм салмақ жоқ. Сол себептен ол да организмі өсіп атқан жігіт, жас. Келешекте осы жарыстардан кейін 57 килограммға ауысуы мүмкін. Сөйтіп 57 килограммда өз бағын сол олимпиадаға іліну үшін көреді. Міне қазір екінші раунд нәтижесін айта кетейік. 5-0 Абзал Серікке. Төрешілер қазір жеңімпазды үшінші раундта анықтайық деді ғой. Енді былай айтқанда төрешілер әділ беріп атыр екінші раундты. Абзал Серік жаңа бірінші раундтан кейін бар күшін салып ұту үшін әрекет жасады. Былайша айтқанда бір төрешімен Абзал 20-да 19 деп алда, 20-да 18-мен алда тұр. Енді 57-ге ауысады дедіңіз, ол жерде енді Серік Теміржановпен біраз. Әрине, мен өзім 9 жыл ұлттық құраманы басқарған кезде біреудің бір шегелеп қойған нақтылап ол салмақ емес, сол себептен кім мықты сол баратын тұғын. Бір салмақта кемінде 2, былайша әр салмақта 3-4 мықты жігіттен болатын. Сен тұр, мен атайын, олардың барлығы бәрі білет. Қай салмақты алмасақ та, мысалы 48 килограммның өзін алатын болсақ, сол менің кезімде ұлттық құрамада болған жігіттер шыңдалды, шеберлігі. Біржан Жақып әлемнің чемпионы болса, Ержан Жомарт әлемнің қола жүлдегері болды. Ал сол құрамада жүрген Азияның чемпионы болды, әлемнің чемпионы Теміртас атанды. Міне үш жігіт, үшеуін де көріп тұрсыз қандай әлемдік деңгейдегі көрсеткіш. Ал сол себепті 51-де Саттыбаев болды, Ілияс Сүлейменов болды, олардың да жетістігі жаман емес. Азия ойындарының жеңімпазы болып жүр. Одан бөлек 57 килограммда Қайрат Ерәлиев әлемнің қола жүлдегері, әлемнің чемпионы атанды. Сол сияқты әр салмақ 60 килограмм, Берік Абдрахманов әлемнің қола жүлдегері болса, Азияның чемпионы, екінші нөмірлі болып жүрген Зәкірдің өзі екі рет Азияда екінші орынға қол жеткізді. Сол сияқты 69 килограмм өзі Серік Сәпиев кетті, олимпиада чемпионы болды. Данияр сол салмақ қойды, олимпиаданың чемпионы, әлемнің, Азияның, Азия ойындарының
ол кеткен кезде бірге дайындалып жүрген ізбасарлар мына Аблайхан, Аблайхан, Аблайхан мен Шымбергенов мына екеуінің де көрсеткіші бар. Сол сияқты осындай ұлттық құрамада шын мықтыға тұсау жоқ дейсіз ғой. Иә, ол күтеді, шығады міне. Теміртаста күтті, ақырында әлем чемпионы болды. Сол сияқты бәрі өз ретімен, ретімен, орнымен шеберлігі шыңдалады. Орны келеді әркімнің. Кейбір кезде біреулер бақталасып, неге менгі бармайды, неге анау барады дегенде әңгімелер де болып кетеді. Сол біз ұлттық құраманың бапкерлері не үшін жүрміз? Сол жігіттермен бірге тұрып, бірге жатып, бірге жарыстарға барамыз. Кімнің қандай деңгейде, кім сол кезде не көрсете алады, соны білгендіктен біз алып барамыз. Соңғы минут, қазір 30 секундтар, 30 секундтай уақыт қалды. Дулат 3-ші раундта енді қайтадан қарқынды көшті, жаңа 2-ші раундта жеңіліп қалған соң. Енді бұл жерде әрине 3-ші раунд екеуінен де бір нақты соққылар енді арасында бір-біріне тигізіп атыр, бірақ көбінесе күресіп, стасып соққылары жаңағы жалап өтіп атыр да, нақты тиіп атқан жоқ екеуі де. Бірақ әрекеттері жақсы, ұтам деген, жеңем деген құштарлықтары мықты екеуінің де. Мінез бар дейсіз ғой екі боксшыда. Боксшыда да. Не, жекпе-жек аяқталды. Қазір жеңімпазды анықтап алайық. Содан кейін әңгімемізді сабақтай түсеміз. Әзірше белгісіз болып тұр. Екі раундтан кейін таразы басы теңесіп тұрған. Екеуі де осал емес, көрдіңіздер өздеріңізде. Осы жекпе-жекте басым дауыспен екі бөлінген есеппен жеңіске жеткен төрт бұрышталған боксшы. Ох, бәрекелді. Абзал Серік жеңіске жетті. Елорда Кап турнирінің чемпионы. Жеңем деген құштарлығымен жеңіске жетті. Төртте бір деген